Жүдеп кетіпсің ғой. Шаршадың ғой, ә? Көзге көрінбейтін ауыр жүктің астында жан дүниең жапа шегіп жатыр. Сыртың күлгенмен, ішің дабырсыз дауыл. Бәріне күліп жүргеніңмен, ішіңде баяғыда-ақ бәрі құлап қалған. Түндерің көз жасыңа куә, күндерің ішкі күресіңе толы. Сырыңды айтқың келеді, бірақ тыңдайтын ешкім жоқ. Жаныңды түсінбеген әлемнен жалығып кеткендейсің. Басыңдағы ауыр сынақтар жүрегіңді қажытып барады. Кейде жай ғана «мен шаршадым» деп айтқан келеді, бірақ оны еститін ешкім жоқ. Бірақ бір сәтке тыңда. Сен бұл қиындықты өзің таңдаған жоқсың. Алла таңдады. Өйткені сен таңдаулысың. Сен осы ауырлықты көтере алатын ерекше жаратылған жансың. Әр көз жасың үшін, әр үндемеген күресің үшін Алла саған жасырын сауаптар жазып жатыр. Сен қазір шыдап жүрсің, кейінгі шексіз жеңілдік үшін. Бірде бір сабырың бос кетпейді, бірде бір күресің ескерусіз қалмайды. Алла саған сыйлығын дайындап қойды. Сәл ғана сабыр ет. Жеңілдік жақын, қара бұлттар сейіледі. Күліп оянатын таңдар келеді. Сен тек берілме. Сен мықтысың, сен жалғыз емессің. Алла сенімен.